техника саласындағы болашақтың жобалары жүзеге асуда. Олар дәл қазір осында. Сіздердің смартфондарыңыздың экранында, ақылды үйлерде, күн батареяларында. Ілгерілеу бір орында тұрмайды. Күн сайын роботты техника, кибернетика және сіз бен біздің болмысымызды қатты жеңілдетіп жатқан виртуалды шынайылық салаларында түрлі жаңалықтар пайда болып жатыр. Алдыңғы қатарлы салалардың бірі әскери және қорғаныс өнеркәсібі болып отыр. Тарихқа көз жүгіртетін болсақ, дәл осы сала қазіргі заман талаптарымен қатар жүреді. Кейде тіпті алда келе жатыр деуге болады. Сонымен Қазақстандағы әскери құрылғылар қалай жасалынады? Бұл жерді ақылды адамдардың орталығы деуге де болады. Бұнда еліміздің әскери саласына тренажерлар құрастыратын парасатты адамдар жиналған. Қазір мамандар КамАЗ автокөлігі жүргізушісінің тренажерін жетілдіріп жатыр. Басқаша айтқанда, қазіргі кезде бұндай көлікті жүргізуді үйрену үшін нағыз көлікке отырып айдаудың қажеті жоқ. Любой тренажер можно разделить на три этапа построения. Первый этап – это дизайн. Кез келген тренажердің құрылысын үш кезеңге бөлуге болады. Бірінші кезең тренажердің дизайны. Екіншісі сынаушыға шынайылыққа жанасатын жағдай жасау үшін кабина орнатылатын динамикалық платформаны құрастыру. Үшінші кезең бағдарламалық қамтамасыз етуді, микробақылаушы мен визуалдауды құру. Толықтай біздің компания айналысады. Біздің цикл толығымен аяқталады. Біз дизайнымен бағдарламалық қамтамасыз етумен айналысамыз. Біздің зертханамыз бүгінгі күні ең заманауи құралдармен жабдықталған. Бізде екі өте дәл сканер бар. Біреуі лазерлі принциппен жұмыс істейді. Екіншісі оптика және көк түс принципі бойынша істейді. Екеуі де 5 микронға дейінгі жоғары дәлдікке ие. Бұл бізге сызбаларын тез әрі қолайлы құрастыруға мүмкіндік береді. Оларды кейіннен не өңдеу орталығында, егер бұл бөлшек металдан болса, не болмаса, егер бұл бөлшек үлкен салмақты қажет етпейтін болса, 3D принтерді жүзеге асырамыз. Бұл бөлімде машинаның барлық қимылдарын қайталайтын динамикалық 6 дәрежелі платформаны жобалайды. Сонымен қатар құралдардың ұқсатқышы, панельдер мен аспап тақталары құрылады. Бұның бәрі мына жерде. Әзірше арнайы бағдарлама күйінде монитор экранында. Қолмен салуға болмайтын нысандарды конструктор-дизайнер келесі өңдеуге дейін 2D кеңістікке ауыстырады. Ол жерде бөлшектің нақты өлшемдері беріледі. Үлгілер дайын болған соң оларды 3D принтерде басып шығаруға жөнелтеді. Бұл жерде тіп үлгілер мен пластиктен тұтас бөлшектері жаңадан жасалынады. Алдымен салынған үлгі арнайы слайсер бағдарламасына жүктеледі. Одан соң оператор оны реттеп, бүкіл механизмді іске қосады. 240 градуста экструдер пластикті ерітеді. Бұндай технология өнімді қалыптастырушы саңылау арқылы материалдың жабысқақ балқытпасын қыспақтау арқылы өнімді алуға мүмкіндік береді. Шүмек пластикті қабат-қабатмен орналастырады. Әр қайсысы 5 секундтың ішінде қатып қалады. Жалпы алғанда бұл үдеріс 1 сағатқа созылады. 5 микронға дейін дәл болатын одан күрделі бөлшектері стереолитография принципі бойынша жұмыс істейтін басқа принтерге жөнелтіледі. Бұл 3D өндіріс үлгілерінің сұйық фотополимер шайырдан жасалған прототипі мен дайын өнімдердің тағы да бір технологиясы. Шайырдың қатаюы ультракүлгін лазермен сәулелендіру арқылы жасалынады. Құрылысы біткен соң өнімді қалдық материалдардан тазалау үшін ультракүлгін ваннада жуады. Дәл осы ультрадыбыстың көмегімен спирт майда бөлшектерге түседі де, полимердің қалдықтарын алып тастайды. Қолдауы қолмен алынып тасталынады. Қажет болған жағдайда бөлшек ультракүлгін пеште 90 минуттай фотополимер толықтай қатқанша өңделеді.
бөлшектері дайын. Оларды жандандыруғана қалды. Дизайнер визуалдаушы компьютермен көшелерді, жолдарды, үйлерді, ағаштарды, өмірде шынайы автокөлікті қоршайтынның бәрін жасайды. Я занимаюсь визуализацией для КамАЗа, тренажера на КамАЗ. Я воссоздаю мир. Мен тренажерді визуалдаумен айналысамын, мен оның әлемін жасаймын. Қиындықтарды жеңіп, қозғалатын әлемді. Мен қазір әлемін жөндеуді аяқтап жатырмын, қажетсіз заттарды алып тастап жатырмын. Оларды жақында үжді макетте құрастырылған жаңа құрылғыларға ауыстырамын. Алдымен картаны аламын, оны ана жақтан шығарып аламыз, бағдарламада болған алаңға қоямын. Ол жақтағы барлық дөңдерді, тауларды, жердегі шұңқырларды алып тастадым. Все горы, какие-то изъяны в земле. Потом все это бралось, раскрашивалось, создается материал. Сосын бұның бәрін боядым, материалын құрастырдым. Сосын ағаштар, үйлер, БТР-лар, танктер, жиегі, асфальт бәрін сурет салынады. Бұның бәрі шынайын сандағыдай, кәдімгі өмірдегіде қойылады. Туда просто вставляется, делается, выставляется как вот в реальном объекте, в реальных размерах. Болашақ тренажер үшін 3D принтерді құрылмайтынның бәрі механикалық өңдеу цехында жасалынады. Су мен құмның көмегімен жұмыс істейтін бұндай станок жоғары қысымның күшімен бір мезгілде кез келген металдың 600 мм-ін кесіп тастай алады. Біздің жағдайда бір кескенде 8 бетті кесе алады. После поступления чертежей в этот цех мы ознакомимся. Сызбалар мына цехқа түседі. Сосын біз олармен танысамыз. Егер бұл электронды түрде бөлшектері күрделі және автоматтандыруды қажет ететін болса, онда біз жобалау орталығынан автоматтандырылған түрде басқарылатын ЧПУ станоктар арқылы шығарамыз. Егер бөлшектері қарапайымда болса және жонғыш білдектері механикалық өңдеуді қажет ететін болса, онда жұмысшыны таныстырамыз. Білдекке құрастырамыз және өнімді әзірлейміз. Осыдан кейін визуалды сапасын бақылау және өлшеулер болады. Сызбаларының, нормаларының сәйкестігін қараймыз. Осыдан соң стендке апарылады, құрастырылады, бәрі жұмыс істеп тұр, бәрі тамаша болғанша тексеріледі. Все работает, все отлично. Бәрі дайын. Енді тек тренажерді бір құрылымға жинастыру ғана қалды. Бағдарламаны қосып, автокөлікті виртуалды шынайылықта жүргіземіз. Данный тренажер водителя КамАЗа был создан. КамАЗ жүргізушісінің мына тренажері біздің кәсіпорында жасалған. Бүкіл механикалық бөлігін біздің токарлар, фрезершілер істейді. Құрылмалық жобалары да біздікі. Бағдарламалық қамтамасыз етуі де қазақстандық. Программное обеспечение полностью казахстанского содержания. Есть так называемый курс вождения для тягачей. Тартқыш көліктерді жүргізу курстары бар. Міне, визуалдау жүйесі түгелдей осы жүргізушілер курсына сәйкес құрылған. Яғни кез келген жаттығуды осы тренажерда жасауға болады. Бұл тренажер тек жүргізушілерді оқыту үшін қажет емес. Сонымен бірге адамдарды кәсіби түрде жаттықтыруға арналған. Бұл тренажер өте үнемді. Очень большую экономию. Отандық өндірісшілер ақиқатында сапасы жағынан жаңа деңгейге шыға алатын заманауи технологияларды қолданылады. Кәсіпорын автокөлікті жүргізуге арналған тренажердан басқа бронды техникаға, танкі нысанашысының атыс даярлығына, жаяу әскердің әскери машиналарына, танкіге қарсы кешендерге, тікұшақ экипаждарына арналған көптеген басқа да тренажерларды шығарады. Қазақстанда жасалған виртуалды шынайылық.